Республикалық референдумда ел және шетелде 10323 дауыс беру учаскісі жұмыс істеп тұр. Референдум бүгін таңғы сағат 7:00-ден кешкі 20:00-ге дейін өтеді. Ел азаматтары өздері тіркелген учаскіге барып дауыс беруіне болады. Республика бойынша құрылған сайлау учаскілерінің санына тоқталсақ. Түркістан облысында дауыс беру құқығына ие азаматтардың саны ең көп үштікке кіретіндіктен мұнда ең көп, яғни 945 референдум учаскісі жұмыс істейді. Одан кейін Ақмола облысында 765, Қостанай 736, Алматы қаласында 624 учаскі құрылған. Елімізде дауыс беру құқығына ие 12244683 адам бар. Ал Қазақстан аумағынан тыс 59 елде 74 референдум учаскісі құрылған. Онда учаскілік комиссиялар заңға сәйкес жұмыс істейді.